Халықаралық валюта қоры енді кедейшілікпен күреске көбірек ақша бөледі. Бұл мақсатқа қарастырылған сома 10%-ға ұлғайып 30 миллиард долларға жетті. Ол мүше мемлекеттер тарапынан жарналардың өсу арқасында мүмкін болды. Қазіргі уақытта мекеме 30 елге көмек көрсетеді. Соңғы деректер бойынша әлемде 1 миллиард 100 мың адам кедейшілікте өмір сүреді. Дені Африка мен Оңтүстік Азия тұрғындары. Тұрмысы нашар адамдарды жартысы кәмелетке толмағандар.